Үйленгеннен кейін бөлек тұрғым келеді деген сұрақтар бар да, ол жағынан да, қыз жағынан да келіп жатады. Үйленгеннен кейін бөлек тұрғым келеді. Бұл әр адамның жағдайына байланысты нәрсе. Мысалы, кейбір жағдайда ата-анаға азген болса да қызметіңді өткізіп, олар енді келін алдық немесе ұлымды үйлендірдім дегеннен кейін, ол сол қызыққа біраз куә болғысы келеді. Олардың бір қадамына тілектес болғысы келеді да. Ондай жағдайда, егер материалды жағдай, тұратын үйіңнің іші, енеңнің қабағы, атаңның ақылы дегендей бәрі жарасым тауып тұрса, онда бірге тұрған біраз берекелі тірліктің бастауы. Естеліктер сақталады, болашақта өте жүрекке жақын болуға, соларға сіңісуге, ол үйдің ішін білуге, ол әулетті тануға ол көмектеседі. Ал енді жоқ, ол кісілер сендер бөлек тұрғандарың жақсы өздеріңмен жарасыңдар, бірақ келіп кетіп тұрыңдар, бізге осы қарым-қатынас ұнайды деп үлкендер тарапынан сондай бір бата беріліп жатса, онда мысалға бөлек тұрып та өмірді бастауға болады. Қандай вариант сіздің тағдырыңызда орын алса да, сіз содан ынтымақ берекеге бір пайда шығаруға тырысу керек. Бөлек тұрдық екен деп жоқ болып кетпей, барынша өзің бар екеніңді білдіріп, ата-енеңе қызметіңді өткізіп қалған жақсы. Ал бірге тұрсаң да қашан құтылар екем демей, бір күн бірге өмір сүрсең де тату тәтті болып, бір-біріңе жақсы естелік сыйлайтын жақсы отбасы болғанға ештеңке жетпейді. Сондықтан бұл әр адамның отбасындағы жағдайына тікелей байланысты.